Бала ұлт болашағы. Бүгінгі бүлдіршіндер ертең ел тағдырын шешуге үлес қосады. Ал оларды тәрбиелейтін басты құрал әдебиет. Сондықтан балаларға арналған кітаптың мазмұны бай, санаға сіңетін ойы құнарлы болу өте маңызды. Тек қана сен қазақ баласының ғана адамгершілікке тәрбиелеп атырмын деп ойлама, барлық ұлттың басында бар. Бүгін бала қандай болса, ертең әлем сондай болады. Демек әлемнің балалары ертең әрқайсысы бір-бір ұлт. Сонда олардың жүрегінде бала күнінен сіңсе, ана адамға жамандық істеме, адамды өзіңдей сыйла, достық деген сияқты үлкен-үлкен ойлар балаға сіңе беретін болса, ол жақсы. Адамдар бір-біріне оқ атпау керек қой. Бүкіл әлем философтары, даналардың бәрінің сан ғасырдан бері айтып, адамзатқа үйрете алмай келеткен сол ғой. Әдебиеттің әр балаға әлемді жақсы жағынан тануға, түсінігінің дұрыс қалыптасуына тигізер көмегі зор. Алайда жаңалыққа құмар жас оқырманды жаттанды дүниемен қызықтыра алмайтынымыз ұмытпау керек. Осы мәселе жөнінде журналист Серікбол Хасан өз ойымен бөлісті. Қазіргі таңда жазып жүрген үлкен жазушылардың байқалатыны, олар өз заманын жазады көбіне. Ал қазіргі дәуір басқа, мысалы, қазір цифрлық дәуір деп жатырмыз. Технологияның жаңарған заманы, ақпараттың бір тасқыны, соқтан қазіргі балалар әдебиетінде де осында цифрлық технологиялардың ұшқыны, қазіргі мысалы трендтер, хайптар деген сияқты болып жатқан әрбір оқиғалар балалар әдебиетінде көрініс болу керек та. Мысалы, кезінде Бердібек Соқпақбаевтың Компас деген әңгімесі болған. Ол кезде мысалы Компас жаңадан шыққан, балаларға таңсық болған. Бірақ заман талабына сай деп жазылған шығарманың өзін барлық бала бірдей қабылдай бермейді. Сондықтан қаламгерлер оқырманның жас ерекшелігін ескере отырып жазуға кіріскен абзал. Яғни жазушы балалар әдебиетіне әбден машықтану керек. Бізде кейде үлкен жазушылар, үлкен ақындар, үлкен әдебиеттік өкілдерді жазады балаларға. Бірақ оның бәрі балалар әдебиеті болмайды. Сөзі дұрыс, ақыл ойы дұрыс, үгіт насихаты бәрі дұрыс, бірақ балаға қонбайды. Балалар әдебиетінің өзінің мінезі бар, өзінің иірімі бар, өзінің қызығы бар. Алайда жазушылар қанша қалам тербегенмен әлем мойындаған шығармалар аз, тіпті сирек десе де болғандай. Қазақ қаламгерлерінің туындыларын әлемдік кеңістікке шығарудың жолдары қандай? 80-ші жылдары Марат Қабанбай ағамыз Андерсен атындағы сыйлықты алғанын білеміз де, мысалы, одан бері 40 жыл өтті. Балалар әдебиетінен жарық етіп, мысалы, көрініп жатқан қаламгерлер жоқ. Бәлкім оларды жаңа шетелдік байқауларға көбірек қатыстыру керек шығар, мысалы. Өйткені біз қазір қазақ, мысалы, шетелге барып, Димаш Самал сияқты, мысалы, адамдар шетелге барып танып келсе, жақсы қабылдап жатырмыз ғой. Бүлдіршіндердің бағытын дұрыстап адамгершілікке баулайтын кітап болса, бұл бүкіл қауым болып көтерер жүк. Яғни балалар жазушыларының иығына артылған ауыр салмақты көтеруге өзге қаламгерлер де үлес қосса, нұр үстіне нұр болмақ.